Прямо. Жігіттер, барша кезге ассалаумағалейкум, қалайсыздар, амансыздар ма? Сәлеметсіздер ма? Көктем алып кеттік, соны экранға шығуға ұялып отырғанымыз ғой. Неге? Барсыздар ма? Жақсы. Жотам, саламалейкум, алейкум ассалам, жігіттер. Басылымды оқиын ба? Алмат, брат, Диярбек, Ахмет, Калингеров, саламалейкум, алейкум ассалам, саламалейкум, акам мәні болады, бұндай ма? Нұрболат, Педібаев, Ахмет, саламалейкум. Баршаға алейкум ассалам. Мысайын бір диалог алға. Жігіттер, оласар ма? Жақсы. Қош келіпсіздер, жігіттер. Бүгін бастап алдық. Экран үстін басып тұрсаңыздар, я болмаса оң қапталда 3 точка бар жоғарыда. Соны бассаңыздар, лайк басатын жер шығады. Лайк басу жолы басқаша ғой. Ну, бүгін қазір практы жарамыз. Дайын болсаңыздар, кіріп кетейік тезірек. Го. Айтқанымызда, жігіттер, общем, 720 UFC'ден 2 матчқа қойылады, 1 матчқа қойып, 2-ге кетпейді. Или болмаса 4-ге бөлейік па, 4 матчқа қойып па, 355-тен. Не дейсіздер? Сол жақсы негізі, 355-тен. Или 720-дан 2 ма? Саламалейкум, жақсы, лайк басып. Армастың көмек рахмет. Армастың жігіттер. Айс. О, братан. Давайте қолдап отырайық, жігіттер. Жалғасайық. Сол 355-те 4 матчқа сонда ұту шансы көбірек болады дейді. Қараң жігіттер, опросқа қойымын, опросқа қойғанмен басқа жақтағылар басып кетеді да меніңше, не? Қане көріңдер, завершітті жігіттер, опросқа қойымын ал, қайтадан, опросты алып тастадым. Екі дана 720 UFC. 4 дана 355 UFC. Қайсысы қараң. Бір ағаңыз қойып атыр, мен емес жігіттер. Онда қоятын ағаларыңыз көп негізді. Қараң. ID Pro үйлі ашпадым, жігіттер, адылаңыз ашып беремін қазір матчта. Санжар Усматинов, или басылмат жігіттер, тайын тұрың. 4 дана 355 UFC, Valla.
жиналыңыз жігіттер. Күннен күнге әртүрлі ғой стрим, иә. Қазір. Төрт тана жақсы болып тұр ғой. Давай. Қалмыратым. 360 болады. Көке, қалған соғып қоямыз бәрібір. Давай. Короче, біздердің ойымыз мынандай болып еді ғой, жігіттер. Біздердің ойымыз мынандай болғанда, алдынан ерпап қою болады ғой. Ол жерде 355 жоқ. Сол үшін 720-дан 2 алып бере қояды деп қойды. Призға 2 матчқа 355 өтсе неғам сонда жігіттер. Кездесін, қазір ашыптың жігіттер, адванста. Жоқсыздар ғой бәрібір. Жоқ болса жүде жақсы бар ғой. Короче, бар ғой жігіттер, мынандай қояйын мен, уақыттан қосып жіберемін әзірге. Мынандай қылап. Хотя 5 минуттай уақыт қояқ. Естік бар. Тайынласыңыз жігіттер. Осы жерде ID пароль беремін әкесі. Сол аралықта кіріп кетуіміз керек матчқа. Так, уже қайын. Көздер қызарды 4 сағаттан бері қабықтан. Көздер қызарды, 4 сағат деп айтпадым ма? Жаңа ғана айттық қой, приз болады деп. Сонда емес па? Қашан еді? Разғын деп уақыт болды ма? Ема. 2 күннің бері десең бе ішіп кетіп жатам. Қара жарты сағат бұрын айтқан екенбіз жігіттер. Короче, жігіттер, стримде болады, жаңалықтың бәрі стримде өтің жігіттер. Ютубқа экстракшн гейм үстіне басып өтің, берген ссылканың үстіне. Телеграмдағылар, рекламалар, қазір қап қойыстар қора. Қашан басаны, қазір басаны жігіттер. Ашаттан басықта. Ого, барсаны өтірген ақ. Әксі, 4 минуттан басайыз болсында. Сол аралықта басып тайым болдым керек. Follow. Follow everyone. Let's go. Алмат, рахмет. Солай айтып болады. Жігіттер андай настройканы лобби алғым бір кісілер әзір ойынға түскен кезіңізді албырып қалмалар. Таздан келгендер, иә? Таздан келгендер тағы да айтамын. Өзбекстан, Қазақстан, Қырғызстан, общем, түріктер, араблар,
Короче, давайте жігіттер. Описаниеде каналымыз бар. Киберспорт Каракалпак. Сол жақта ID пароль болады, иә? Сол тайын отырған қазір. 720 я болмаса 355. Вопрос кетіп жатыр. Соны мәселені шешіп аламыз сонымен. Телеграм. Сол жақта ID пароль жігіттер. Телеграмда болады ID пароль. Енді шартлерді, қағидаларды естіп отыру үшін кітті ютубта отырғым деген ғой жігіттер. Естіпей қалып. Мұндай ет деп отырсыз. А так болды. Бәрді тайынласып отырыпты. Кірдім екінші камерамды. Так. Жақсы, жақсы. Double tap to screen, you are easy like it. Oh my friend. Орта Азия деп қояйын. Орта Азия ғой. Ой, жан жақтан бар. Қаяқ бар? Шотландия дей ма? Сол жақтарынан да бар екен. Адам бізде. Hamma mamlakatdan бар ем. Кетіп кеттік қазір жігіттер. Уақытта қоямын, ә? Просто жігіттер. Так, конечно, қазір бірақ. Неге мынаны басып потом. Никлеріңіз қандай жігіттер? Қандай топ ойнап жатыр? Енді алатын сияқты. Кеттік. Күтіп жай бол, мен де болдым жігіттер. Жігіттер, не қайсыздар? Күтіп отырсыздар, сауырдан сауыр етің. Күттіргім кеп тұрған жоқ. Так, алдыларыңызды мұнда қосып көреді ғой жігіттер. Аша жақпан лоббиді. Неге?
Так, жігіттер. Пача. Лайк басың орнына жігіттер өлтірсіздер ғой ема лайк баспайсыздар. Короче, лайкты экран үстін басып тұрса лайк басасыздар одан кейін. Қазір. Так, нормально. Кеттік онда жігіттер. Біріншісіне сіздерге нетті ашып көптің ғой негізі. Біріншісіне, ошым 355-тен басаяқ онда жігіттер. Естік көр. Лоббилерді алдым. Алайын деген. Одан кейін мына жақтан былай. Эрангел ивент жігіттер біріншісіне. Көрінер ғой. Одан кейін Эрангелдің өзі болады. Эрангел ивент. Так, мына жерде бар. Қареке. Ашылды. Го. Тек бір карта болады ма? Яқ, сонда бір карта стрим ашты деп ойлайсыздар ма? Жігіттер, өлтіресіздер одан. Ал, баса беріңдер. ID пароль телеграмда. ID пароль телеграмда. Если кіре алмай жатқан болсаңыздар, мына просто пример. Ал кіре алмай жатқан болсаңыздар, описание беттен өтіп кіріңдер, жігіттер. Алға. Так, телеграм ID пароль жіберіп
Топ 1 MVP жігіттер, приздің барлығы солай беріледі. Кетті, ID пароль телеграмда тасталды. ID бар, ID тастадым жігіттер. Телеграмда. Тастадым жігіттер. Басың. Тут жеш. Барлық затлар тура уақытлар барлығы кіре бересіздер. Көрсетіп қалай мұны? Ауа. Алға жігіттер. Прям сидя. 120.
Давай, Жеке 355 үтсе, har матчқа, яғни 4 ойынға болатын болды. 355 үтсе де 4 ойынға. Кремс. Let's go! Жетпіс жеті адам, жақсы. Кремс, ағайлар. Алға жігіттер. Oddi pragma. Ассалаумағалейкум, ата приз. Да, приз. Алға жігіттер. Болдық күні. 21:50. Так, бірнеше секундтар қалды. Болды жігіттер, кеттік. Таймыз ба? Мынандай есіне андай болса айтыңыз деген.
Вертик жіберейін. Тоқсан бес болды ғой жеге, ә? Мына еще ивент басқа жіберуіміз керекпіз негізінде. Алға. Басылғанда. Ішіп қайтайық. Так, а мы завершили аэропарос. Так. Бәрі жақсы ма стримде, жігіттер? Нәрсеге үмет. Ал. Мындай қылам да? Мындай қылам. Жігіттер. Follow алмай be a subscriber. Let's go. We're playing snow practice match for biggest tournament. Go easy like it. Қазіргі матчта топ 1 алған МВП, яғни топ 1 алған команданың ең жақсы ойыншысы 325 өтсе. Яғни содан кейін тағы да және 3 матч болады. В общем, 4 матч призовой болады. Приз қойып қолдап отырамын дейтіндер болса, тағы да қолдап отырсаңыздар болады жігіттер. Өзіміздің бір ағаларымыз қолдап отырыпты. Олар да сіздердей. Көресіздер, ивент үшін интернет қуады. Қуады ғой жігіттер. Болмай zaman.
follow Arafat Hoca. Subscribe. Subscribe, подписчик. Это follow, ağzı bulun деген сөйтіп. Алдастырмang. Что за издевательство дейді ғой. Так. Fight деген много. В общем, мына жерде бұл көп болып жүрсіз. Акал дейді. Ема Қазақстанда деген біраз ғана ойыншамыз бар. Так. Көрсетейін бәрі сіздерге. Мұслим, Сардар, Принстоп, Раян, Смок, тағы да Маньяк, тағы да Мұслим. Кензабой, Райзен. Лес. Так, оттың арасында қалған капшн. Деген. Так, мына Райс. Не, ладно. Ладно, рожек тоже ал бұл. Ройс болса кэф обычный ойыншысы. Ясная полянадағы домлада. Сар, капшн. Ал бро, рожек, где? Ясная полянадағы партнер. Кэф пришел. Место. Sonrasında atlayıp kayıp olmuş sonuçlara. Bir de Şakan Rice. Nesi перед полжеде. Смокерне, капитан. Rice.
Anladım. Tamam, Royce. Bu ile yasnaya arkadaşlar. Kaydını Sardar. Smoke out for lock. Royce. Şöyle. Sat bir. Masih atabilirim. Stop. Так, зона juda kichkina, biroq yili 66 o'yinchi bor. Juda qiyin. Salom, salom. Marshall. Так, купяй. Алина дома. Починки даже шутер попойт. Приз барлыгын я bilмейсіз екен. Маршал, Крис, Рамо, Сала. Купяй. Enzo Bay. Всем пахнет. Тут. Так, first. Follow all my best subscriber. Marshall. Player, I feel. Chris. Ramo. Лоббим, да, если лобби. Follow. Double tap to your screen. You are easy like all my best friends. We are playing practice match for biggest tournament. You are welcome. Vexilla. Давай, понимаю. Тело судуете. Yes.
boy. İyi, süper. Bir dakika oraya. Так. Ще клиза. Acaba так. Кирка, что ли? Яко. Так, есть команда. Потихоньше.
us. Great. This type среди life. Дело. Это шапка, great. Пена айтылып, но бірақ тізбақтан да бар бұл жерде. Четвертый. Смотря. Бірге бір. Солай. Great. Жақсы. Төменді қалай артқа қайтарып көреміз? Айтып төменде тұрып тұр жігіттер. Төменде. Артқа қайтарып көреміз. Great. Шақа. Жаға. Жама. 20 кило топ бар. Райс кардинал. Остался смокер. Так. Топ прям ВП. 355 UC. ЗП. Жаға. Great шақа. Кеп алырсыз спот. Ішінен қайсысы екен енді? Бана МВП-ны скриншотын жасап жіберіңіз жігіттер телеграмнан топ бұраған командадан. Жасап берейін. Медал, аура, лана, капшн. Бара тасқан жоқ. 16 топ 3. Бада, жақсы. 15 кило. Килл көп жігіттер ашым армеңізде. Бұлай көрсеңіз болады. Тек стримнің бір кемшері таслаған ссылка арқылы өте алмайсыздар. Екіншісі екінші кемшілік размерді өзгерте алмайсыздар. Тек компьютерда ғана өзгерте аласыз. Если браузерден кірсеңіз өзгерте аласыз, жігіттер браузерден көрің ютубты. Приложение кіріп кетпе. Осы жерде 20 кило топ бар. Рай, сол бір келген көп келе алайынша. Крыть ақыры. Где-то командашын топы один алып берген алайынша. Так.
Так, кетуіміз керек кейінгі матчқа жігіттер, амансыздар ма? Не дейді? Қайтарымыз үстімен. Братан, төмен тұрып тұр ғой. Үйсі не болды? Ютси, 355 Ютси. 4 ойынға. Қане жаздың ба? Тастап тұр ма? Скриншот бар ма? Короче, жігіттер, сөйлесіп алдық. Енді тема бірден өзгеріп кеткен айтып қалдым ғой. Телеграм оқымайды да осы иә, вообще ешкімдікі оқымадым ба, если салып жүрген жоқ па жігіттер. Короче, біздерге призовой қойып отқанымыз бар, сол үшін тағы да сіздер прак сағынған үшін прак өткізіп жатырмын жігіттер. Рыбак болса қараңдар, 355 UFC'ден қараңдар, 355 UFC'ден 4 ойынға кестіге 720-дан 2 емес, 355-тен 4. Қазіргі матчқа 355, яғни 4 болғанда 4 ойынға бір данадан, яғни қазір сіздер 6-4-4 келін алып. В общем, топ бір алған команданың әр матчта соның ең жақсы ойыншысы жігіттер. Түсіндіңдер ма? Айтатын мен. Кім алды? Топ бір жігіттер. Жаңа команда сразу состав берейін, 355 өтсе. Короче, мынадай кім алды? Ник қандай, и потом один тастап бер, болды салып жіберемін. Болмаса жігіттер, сіздер алдына сатып тастайын ба? Yaxshi, друзья тастайық ғой. Тезірек болайық. Тез емофон салып, кейінгі ойынға кетейік жігіттер. Мен түсінбей қалдым, қайта айтып жіберіп. 355 UFC'ден жігіттер
Oylubayev, Davronbek, sen bak. 3 adam yazdı olmuşsun sen meni. Ne kıldыңlar öz? Top 1 algan komandanın MVP yani haykel koyalım bu oyuna. Doğru. Sonda MVP. Boş işte. Қазір жаңа перезапись қылып жіберейін. 4 ойын болса, қазір бірінші ойын осында әрқайсысы ойынға бір дана 355 түсетін жігіттер тастады ғой. Тастаған болса мен де ID әзір білмеймін жігіттер, қайсысы тастасыңыздар, тастағысы айтып жазып алсыздар. 3 адам ба жазыңыз. ID-ні бердім, түрде тастаң. Скриншотта что-то онша көрінбей тұр бар ғой. Шака деп қойып па. Тезірек құтылайын жігіттер. Қазір баг болып қалды, уже кіріп отқан қайтадан. Тайырлан жігіттер, көп соғып кейінгі ойынға кетейік. Тайымыз ба жазайық. Болды. Жігіттер, осы матчтан 355 өтсем беріп алсам, уже төрт ойынға 355 өтсе, тағы да ең көп делға да беруден. Сіздер актив болсаңыздар жігіттер. Давайте ютубта аласыздар енді ID қойымды. Телеграмға бермейме аламын ба? Так. Әжек крейт. Қайқа кетіп қалды, ема? Жаңа қабылдадым ғой. Жотам, жігіттер, салам алейкум. Қалай амансыздар ма? Шүкір, қалай дейін Салам, қай жағдай? Жақсы, амансыздар ма? Так, мына жерде кім ой MVP-сында? Жас. Енді жонша көрінбей. мен ғой. Крит па? Жоқ, Крит емес, Шака. Ромео ба? Сондай шығар. Маған жазып жібер деп тастай айтып едім ғой жаңа телеграмға алмай. Ауа, ана жерде есіл жазу бар машина. Тастай рәңгіл ойнап жатсыздар не? Тағы Шака қалай амансың? Қойып тұрасыз білмейді. Мен топ 1 дейді, ажапа дейді. Нема, топ 1 алған MVP 100 салынады. Бәріңізге салынбайды ол. 320 ма, 355 па? 355-пен 4 ойын қалдық. 355-пен 4 ойын қоятын болдық. Тағы да ең ақырғы ойынларда көп килғанға қоямыз еді. Тағы да, ресми. 720-да 2 ойын қойғаншы, 355-пен 4 ойын қоят дедіңдер ғой, қаласын. Давай. Все, онда алдыңғы аяқты салып берейін. Көпті қойып, не болады? Мен кейінгі ойынларға дедім, қазір демедім ғой. Сразу жаза қояды, ема. Салып берейін. Шаққама. Көп қиылған емес, топ 1 MVP деді. Кейінгі ойларға қойып қалу мүмкін, елі жігіттер, анық демедім ме? Оларды құтылып алайық. Как? Қойып аласың. Нормально. Қазір сөйлер бірдің айтпасын. Шаққама.
Аза отыру. Аза отыру. Аза. Давай 8'lik қойып жіберсе, азан қосып жіберейін. Қарап көрші братан, салдым ғой. Мен ашпадым. Түсті, рахмет. Ойбай, не зат ол молодец деген не? Айттық қой толпаннан бұлпа деп. Түсті. Ай, Ритбат түсті, рахмет. болды. Салдым ғой братан. Солай кет. Көріңдер, Ахмет алды тағы да үш ойын бар. Болды. Тағы да сақ болсаңыздар, крит андай заттар өзгеріп қалуы мүмкін. Типа. Түсіндіріп айтамын. Болды. Бопты, Ахмет. Тикин ойға Жақсы жазамай. Жақсы. Так, ребятер, так. 355 өтсе салдым. Түсті да, көріңдер. И тағы да 2, 3, 4. Тағы да 3-і бару керек 355-тен. Öyle akşam arası oturunca жетер. Сонша адам ішінен ұту қойып, кайф қой бұл сезім. Так. Қараңыздар, алдын алса тағы да матчты ашаман. Эрангел безивент болады енді, иә? Одан кейін Мирамар. Не. Так, былай. Эрангел безивент. Хорошо, сразу. LMG, скоп. Магазин. Так, тағы да жігіттер не қоймайық. 355 өтсе, әр ойынға, яғни бір адам алады. О, алған адам бөлісіп ала ма, ояғымен қызым жоқ жігіттер. Ақша алса болады. Ақша алғыңыз келе ма? Ақша аламын деп айтсаңыздар, ақша беремін. Farkı жоқ жігіттер. 355 өтсе, болмаса 55 мың сом пұл беремін.
Так, жігіттер, мұнда аштым. Ерангел. Мындай. Көрдіңдер ғой? Енді не қалды? Кіру қалды. Let's go. Алмай бес subscriber. Юсул лобби қашан болады? Юсул лобби болатыпты жігіттер. Уақытында келіңдер. Лайк басып, экран үстін басып отырып, лайк басыңдар. Алға жігіттер. Таңлас жауақы деген қаттан кіріп қойған. Тындырмасы ғылматы отырған. Атайын бір стрим қоғаматқа жігіттер. Короче. Тайынсыздар ма? Телеграмға берем ID паролды. Сіздерге бұл екінші матч. Кәдімгі Ерангел. Ивент емес. ID беремін. Телеграмда. Так, бәрі кіріп болды. Мына жақтан бәрі кіріп отырыпты. Так, уақытынан бұрын кіріп кеткен біреу бар шын, қалайда? Қаяқтан да кіріп кеткен біреу бар. Алға. Да, жететпей жақсы ақтай ба. Қалай донат қыласың онаға? Қалайсың да? Донат қыласың деген зат ол. Донат қыла бересің ғой? Не болды? Үпсіп қалдың ғой, смокер. Тіркшілік өз деген донат бар ғой, содан қыласың. Алға, уже жігіттер 32 адам, 355 естіретін көрер.
send that ID and password. Telegram channel. Telegram link. Send that YouTube chat. You are easy, like you are easy find. Так. Давай, Джиги, go.
Go, Jigi! Короче, не болып кетті әкең ağzı. 22 euro. 3 minut öttü mü? Так, мен şu жердемін. 97 ойынша. Так, мынау бәрі жақсы. Атак енді. Болды ғой. Старт жігіттер. Алға. 15 секундта не? Ал енді. Кім қай жаққа түсіп, барлығын көріп барамыз сіздермен бірге. Go, go, go.
Mesela Karabak'ta. Короче, 16 команда дорогие бойынша. Так, вверх Пантера. Томми, Бахар. Атикс. Itu Zulu olsun başka bir isim söyleyeyim. Hatta разница, когда они просто какой-то он один. Сол, аста, ясы. жаңа бірінші матчымызда Шака деген ойыншымыз алды, МБП. Мына жақта біраз ғана Моста. Қаран көретін ұқсаймыз. Go. Күтті. Кім? Марко, X. Осында жерде Рамо, Анналеген, A4, Қаралпақ. A4 деген ойыншымыз. Сол үшін 4-2 қарсылақ. Қанша ел дәрежеде шыдап бере алады сол жерге. Рамунок. Естественно, тарапынан. X тарапынан Рамунок. Қаралпақ, A4 тағы да. ДБС құралымен. Маркус. Бір өзі. Села. Ой, минус. A4 Қаралпақ барлығын атқышқы қойды. Мақлап. Ешқандай болғанмен минус көрген жоқпыз бұл жерде. Картаны қараймыз. Тағы да кім қай жақта жерлескен.
Шахрис, лидер, Томи, Баха. Жігіттер, сіздер жаңа болса ол сіздердің интернеттің тезіңізге қарап өзгереді. Follow алма бес subscriber. Лидер, тағы да. Баха. Окей. Бұл жерде 3-ке 3 қарсылық, командаласында тұрғыз алуға. Да, тұрғыз алды. Ал Баха, HP, яғни Hidden Power ойыншысы өзіне жақсы позиция тауғанында. Тауға ұқсайды. Ойын барысында қаншелі дұрыс. Баха, тағы да. Мұндай жақта Қарекеңнің бар екен байқамаған сияқты, Follow, alma 5 subscriber. You are easy like it. Double tap to screen. You are easy like it. Are you ready? Next match. Leader. Hurricane. Да, бұл файтта ойындар жақсы позиция істеп өзі орын тезде өзгерткен ойыншыларымыз жеңіп шыға алды. Так, Сосновкада қызыққа жүріс көретін ұқсаймыз. Бұл командалық ойын. Так. Деген. Райан Бойко, Хаблот, да. ТМБ. Тем. Здесь спорт и класс player from Girls Team. Aura. And Tommy. I'll kill it this team 5. Потім 9. Пока. Вот да. Тем Вагабунд. Тем from Karakal, Pakistan. Look at one player from here. Yeah. Number 10. Oh. 2 player full minus from number 10. And Tablet, last player. Okay, alright. I'll follow all my best subscriber. Alright. Okay. Tommy.
RG. Full name Royal Gaming. Ahora. ¿Eh? Oh, no. Thank you. 3, 2, 4, 5. Pronto, ahora. Chico. Oh, assalomu alaykum. Artur. Sizlar teng, qaysi komanda olib deb o'ylaysizlar, jigitlar? Follow. Azgo. Great. Azgo. Look at. Artur. MR Fatih. 5 killer. Our system killed 8. Artur. Pronto. Vagabundo. Oh, granate. Full minus. Thank you, Artur. Easy. Шаха. О, тағы да мүмкіншілік бар еді ғой топай алуға. Артур, Амор Фати, Легет, кем? Фати. Артур, Best Killer. МВП, да, Артур? Скриншот алсаң, тезірек тасысаңыздар, тезірек береміз. Топ правильный команданың ішінде ең жақсы ойыншы. Артур бұл, некіда Амор Фати. Так, алды ойымса топ правильный команда, топ 2-де сонда Крис, Шака, Азго, Рейко. 8-ге топ 2. Ажаға, Алпақ, Экватор, 0-ге 2-ге топ 3. Назар, Пантера, Ажико, Назар, Азар. Деп қалалар. Да. Так, мировой картасын дайын сөйлейікші. Тағы да тезірек кіліп кетек. Сөйлесек. ВГД Артур, Амор Фати, Легенд. 14 кел, топпар. Артурдан гранатан көріп хайран қалмыз екен бадыз. Ең көп кило ойыншы Артур 5 кило. Best player this match. Ажаға яр. Артур. Finish it kill. Are you ready? Next match. Follow. Ассалаумағалейкум. Шүкір бара, қалай болсам ба? Ава сондай. Ассалаумағалейкум, жақсы шүкір, қалай болсам ба? Қызмет.
Kültür adam көп bizde. Olsun. Çotan big up. Так. Так. Follow. Alright, next match. We are create new game. Practice match for biggest tournament. You are easy join. Have you got a question? Write YouTube chat. Alex, сау. Короче, жырымда бір кнопка мен қабылдадым. Бәрі точность келіп тұрған екен. Тағы да. Жаңағы матчта кім алды топқа дейін жігіттер? Берейін. Блогада атылмайды. Хабарласың тез жігіттер. Тез ашып берейін. Тез кете береміз мейрамар картасына. Қане? Мен друзьямды осы шақырып алған жоқпын, жоқ қой, но айт, если айди білмей жатқан болсаң айт, брат, салып бересіз ба? Дима Артур салып беремін, маған скриншот жасап бер телеграмнан. Салып беру үшін отырмын ғой, бұл братан. Тез. Деген деп тұрдың алдын. Өзімде лобби бар, ә? Сені қорып қалдым ғой. Там. Да, болады. Артур, бар екенсің ғой. Қайдасың, братан? Так, тайым болсаңыздан, тағы да екінші матчында скриншотын қылса жегін. Так. Мен қосыл. Ема. Сен істедің ғой жігіттер. Сен жауап қайтармай қалма ғой. Ема.
Өмірімде ең үлкен қате болды бұл. Болма қайтадан. Болады? Маған жазды. Маркос қайтадан болады. Болады, Виктор. Призм беріп алайын. Артур қайдасың сен? Ема. Скриншот тастап отырмын ғой. PUBG-ға енді қарап отырмын. Артур қайдасың сен? Братан. Опа. Опа, братан. Bo'ldi endi. Ема. Assalomu alaykum. Валейкум ассалам. Bizda alam yo'q. Жақсы. Қалай? Амансың ба? Үш күн болды. 3 сағат болғаннан жоқ. Қойшы, сөз ема. Не ба? Қайтыр. Кім алды МВП? Артур сен ба? Men. Aa, Сен ғой, ана Айкет сен қойдың ғой? Осына. VGD Artur. Болды. Қарап тұр онда батан кап. Қалған сен 300 өсіп кетті. Красавчик. Гранатаны айырдың бірақ бар ғой. Гранатаны айыр жібердім. Extraction bot oldu. Не дейді? Let's be friends. Бот дей ма? Let's be friends. Ойбай. Miramar bola mı? Да, Мирамар бат тезірек ашып кетейін. Дайындап отырсыңдар. Елу бар. Pasta переспала. Yüzü Alsız. pasta переспала. Тастап аттың, қарап тұр. Mhm. Гранатаны айырдың бірақ бар ғой. Молодец. Красавчик. Көрдің бе? Сен аттырып бердің? Гранатаны сен емес пе? 3 адам жарып берген. Артур? Aa, Нешіншісің? men şu an kaydım ana bir Xitay domiktin üstüne mi grant tarafı? Ава, başlayın şimdi. Күнді лақтырып жүрген затың ұқсайды ғой негізі. Bir nok, iki adam öldü. Яқ, не қайын? 355 тастап берейін ба, ақша берейін ба? Артур? Beraber. Yüzü tasap verebilir misin? Сол тайын тұрман ғой. Вагабонд деген не емес па? Бақа. Бауканг емес па клан? Бақаға өзгерткен ба атын? Ava. Сол ма? Ava bahangi. Баука еді ғой. Пайдасы жоқ. Не қылам сен? Өмір ғой. Тастадың ба? Түсті ма? Қара. Ya kime diyelim? 355 өтсе. Ал? Артур емессің ба? Ava VGD Artur. Оң қапталда YouTube қара братан. Сол жерде YouTube салдың ба? YouTube көбейді ма? Қазір салды ма? Қалай түспейді ол қаптасы братан? Yemeği var mı? Қане ма, сол тұрған жеріңе скриншот жасап бер маған. Телеграмға. Сол тұрған жеріңе Tasardı bilmiyor musun? өйтіп тастауды білмей ме? Verip tutarım mı? Yıkama bilmiyor. Onu da yok zaten bilmiyor musun? Жаңа сенбі ойнаға? Ava. Қасыңда адам жоқ па? Cuma dedi Artur. YouTube түсті ма? Ондай заттар білмеймін деп тұрған. Yok yüzü demedi. Ava boldu. Rahmet. Сатып отырсың. Қандай адамдар? Poştadan geliyor.
Pochtaga qarab o'tiribman men. Onda ұтылып қалғандар опшын бот екен ғой, ә? Бот екенсіздер бар ғой. Bo'ladi, bratан. Bo'pti, Артур, sog' bo'l. Basinglar. Qayerdan ashulama hozir? Avo, ashladi. Qayerdan ashulama? Bari o'tib ket. Al. Davay dedi. Bo'lib solib berasizmi, bratан? Ha? Маған топыр алған адам қайтып салып берсе, сөйтіп салып беремін. Топыр алған адам не қыл десе, соны қыламын мен. Осы ұтқан адам ақшасын өтіп кетсе, ақшасын өтіп беремін. Кеттік қой. Кеттік музейге. Мяу дейді. Братан. Жігіттер көріп тұрсыздар ғой, кейінгі матч уже тайм. Бірақ кланға алсам, тұра бер, кіре беріңізші. Кланға жігіттер сұрап көріп жүрсіздер ма? Кланға тастайсыздар, өзі қабылдап отқан адам бар. Барып, өздері қабылдап алады жігіттер. Матчларыңыздың санына қарайды. Еш жаттан қарап жүрген жоқ жігіттер. 3 күннен бері енді кіретін PUBG-ға. Короче, жігіттер көрдіңдер ғой, бәрі зат тайын. Енді біздер Мирамар картасын ойнаймыз. Жігіттер, экран үстін басып, лайк басып қолап кетейік. И не десем болады? Бұндай призов ойындар өзіңіздің қолау ағаларыңыз бар жігіттер. Ағаларыңыз арқасында барлығы. Жетесіз, бірақ қасымдағы ағаларға сөйлеген. Исатау. Тек-тап отырмын ғой жігіттер, ондай сөздерге қызық емес қой, қарабай. Арқайын сөйлей берім. Так, 3-ші матч Мирамар. ID. Қайынсыздар ғой? ID Pro тастадым жігіттер, кіріңдер. ID Pro бердім. Ағайлар смело кіре бересіздер. Яғы, арқайын.
kechirasiz. Easy o'ziga. Firqol tushundim. Farq ham bo'ladi. Alga jigitlar, kiringlar qani, basing.
Так, көрдіңдер ма жігіттер, 62 ойынша. Жүде жақсы. Короче, тағы да. Босс дейді. Батырбек босс. Зато братан. Телеграмда оғай деп бару. Ағайлар, басын ғана. Не ғыдсыр? Бірнеше секундтар қалды, Так. Сіздерге не жігіттер, тағы да бір 3 минут қосып берейін. Келістік па? Мынандай қоймасам. Қызық қоймай тұрған негізі. Міне. Басын ғана уақыттар. Тағы да бердім. 23:48 қыламыз. Так. Міне, 3-ші матч. Мирамар. Келістік қой жігіттер, 3 минут қосып бердім ба? Алға кеттік жігіттер. 70 адам. Жігіттер, мынандай жерде біреумен гәпталасып отырмақ қойың, Ал, жігіттер, маң саңқ деп айтадылар, маң копейка көтіңізге бір теуімен қойып жіберем. Так. Кер назар ма? Тауылайын. Так, жігіттер, мұнда барлығы жақсы. Неше матч? 4 матч планлап отырып ек, жігіттер. Үлгере алмыз ба негізі? Бірнеше секундтар қалды. 48-де уже старт басып жіберем ал. Көрдік қой жігіттер, уже жігіттер, ана жерде біреумен ерексіп отырман чатта, жігіттер, мен қарап отырамын, бәрі көтіне бір төбемен кім болсаңыздар да. Естік қой,
Go. Уже старт болу керек. Алға. Так. Рыцарь, алға. Бай жаққа түсіп барлығын ойнауына бақылап көріп барамыз. Вот ойындар болады қазір. 2 матчты бердік, призлерін бердік. Орыстар жігіттер ойындауында, иә. Сразу сол жерде беріп жатырмыз. Follow all my best subscriber. Let's go. This match, practice match of biggest tournament. You are easy join and easy fight. Follow. Кім бай жаққа жігіттер? Кім алады сол матчта топта? Так. Мираморға жайылып кеткен 24 команда, мола құрамында 65 ойыншы. Өз позицияларын тауып, уже атысуға барлығы дайын. Атысуда қалемейтінші деп біліп отырмын жігіттер. Себебі жақсы, идеальный. Иә, адамдар санында 65 ойыншы. Жүзі жақсы. 155-тен 2 ойын қойып кейінгі матчқа жігіттер, не дейсіздер? Бізде тайым болсаңыздар. Репа емес, көтіңді бір аға ерейін ба? Захарда, ехал флэскотс. Ага. Импала. Без слов. Сказано. Бесінші, андай, бесінші команда ортасында файт, леген рамы қарғалпақ атыр. Оларға Медо, welcome, Лана, Анна Леген, Лана, Анна Леген ұстап қалды. Так, Раму, жақын, атыр, қарғалпақ, жақын өзінамызы бірі. Такой уровень Юлия Пигарева. Какой? Кто там? Всем здравствуйте.
Это матч, этот матч практичный матч. Мы каждый день играем. Русский запас мало вообще. Хочешь играть? Подписывайся этот канал. Мы ждем тебя. Так, может Fight Cruise? Да. Кайфо вышел. Да. Никас. Вот это Артур. Вот немножечко вот это Артур ты өзіміздің просто сауда болатын. Түскенде білмейді әже бар қалай не қатын. Захар. Так, тағы да қазір сюжетін көрсетіп Fight қайықта жақсы көрсетуді қалай отырды. Ол қай көрсетеді ма? Так. Правительс. Райс. Может туда Райс. Цифр. Брю Райс. Follow алмай без субскрайбер. Какое. Райс. Леди, не звони мне. Райс. Мадина. Райс. Бәжде шәкет есеклі. Тут кейбір шамасы. Шыдап беріледі. Ака. Әкем құрал мені. Не звони мне ұстап қалды. Тағы да. Тома. Ой. Еще ног, ема. Райс тоже ног. Мадина. Леди. Қыз была. Follow, алмай без субскрайбер. О, ең жақсы. Мадина ақыры тошқын қойып тастады. Райс әнде ледиді асырап қалу керек. Райстың жаны қатты кетуде.
Маркус. Usiamo Marco, Mature, Ricon, Sub-Zero. Bak dağda. Tommy. Так, надо тазга. Тазга, тешара, сефа. En support. Asgodan kan toch raar maar. Bak sen de yet. Şaka. Legend, Şaka. Таких yet wordt karşılar. Haydi de. Bu Scotch. Legend. Правда? Иромарик. Wow, ja. Rocket.
6x. 6x жақсы. Оған да шаққан ойыншығымыздың бірі. Лана! Блин. О, желі. Усім макал. Натуре, Салджира, Нео, Айкон. Ой, импреза. Хард. Правитас. Кайрат. Сапреме. Are you ready? Next match. You are join easy. You are welcome. Following all my best subscriber. Next match Erangel. No. Erangel emas. Sanuk qo'yamiz chekchar. Sanuk. Keldik mi? This time 11 team alive. Who win this match? This number 10 team from Kazakhstan. Soulmate and Soul. Meow. Владик. Рокет. В натуре. Прайс. Леди. Шака. Do you like? Follow. Chaka. Let's go. Rocket.
Gravitas team. Hacker. Player. Supreme. Gravitas with Gravitas. This time. 2 minus. Damn, 1. Rocket. Minus this time. Vonik, last player from Evil Notilon. Vonik. Okay. Welcome. Square, welcome. Full squad. Team number 1. Excellent. Welcome, low HP. Кака. Checker. Fighting. Enemies team. Double tap to your screen, you are easy like it. Region. Okay, extra. Oh, last player from teams number 1, Phoenix. Так, за регион. Okay, hacker. Right, this is one. Lock. Hacker. Hacker. Oh. Real Gaming. This fight finished. Who win? Yeah, look.
Gravitas. О, Royal Game. Who win? Write YouTube chat. Waiting hacker from Gravitas. Sports. Shaka. Shaka. Nice position. Кто там? Болады. Санук болады жігіттер, санук өреміз. Санук болсын қане, қызық болсын. Санук болады кейін картап қоямыз, жігіттер. Айын отырам. Ең әзір қайсы салауат, дейсі адамардың МВП ойыншысы. Хакер өзі үшін жан күйдіреткен да. Аптека ор, давай. Әй, минус. Тағы да шакка ма? В общем, Royal Gaming'нен топ-1 тағы да. Азго, крейт, шака, 8 килл, жақсы. Бой, дис, реген, хакер, 9 килл. Жігіттер.
Короче, жігіттер дауысым бар да? Да. Че там, братан? Неге? Жақсысыздар ма? Ауа, сіздермен звук өшіріп тұрамын. Азғана, иә? Иә, скриншотын кереміз. 8 киломен топ айналып кеткенсің ғой, братан. Критке farqi жоқ. Крит болса, крит, братан. Тек мен даусым арқылы сіздердің даусыңызды сағып өшіп тұрмын. Критке салып кетемін да. Тағы да енді санау көреміз. Қызық болсын. Хаммеге теңдей болады сол кезде. Бар ма? Қазір 355 өсіп салып жіберемін. Түсі деп айтасың, братан. Я ID мына жерден көріп аламын. Крит па? Сібір көріп отам. Басқайып тұр. Тарсап салып жібереміз. Жақсы, қалай болсын. Мына матч. В общем, қызық кетті, иә? Это RG Crate, так. Онда қара, RG Crate салып. Айбек Смадеров, что? Қара, братан, түсті ма? Крит. Қане стрим айтшы, братан. Түсті ғой, ә? Крит, братан. Қане? Рахмет түсті. Болды, братан. Тағы да өшіріп қоямын оқи мен. Болды, братан. Сау бол. Өзіңіздің неңіз ғой, есебіңіз ғой. Болды. Отто жігіттер сөйлесеміз. Удачи. Әзіргі тағы да бір матч болады, 155-тен. Удачи. Жігіттер, қазір дайын тұрмын.
Так, жігіттер, не істейміз? Кеттік па? Жігіттер, жайғасып алдым. А так, басамыз десеңіздер басамыз. Ертеңге қалдыр десеңіздер ертеңге қалдырамын. Не гәп? 16 адам, бұл өзіміздің қарултоқтар ма? Жігіттер, есеп қойған жоқпын, отырмын сіздермен бірге. Неде 60 адам? 65, тағы да. Мен сану ойнаттым деп отыр. Санукта бір қырылысқаныңыз көргім деп тұр жігіттер. Друзьям толып жатыр жігіттер, а? Ойын келдік па? Қалай? Так, жігіттер, чатқа жазың ғана. Как, сіздер болады десеңіздер болады. Именно осы YouTube чатқа қараңыз. Жазыңдар. Если болады десеңіздер болады. Болмайды десеңіздер болмайды. Что-там, братан, шалып қойғанмын жатқа. И қазір болса болсын. Лучше ертең өткізгенім жақсы ма деймін. Көрейік, ана YouTube-тың содан. Жігіттер, не гәп? Давайте айтыңдар. Болмаса, ақырғы матчты ертең өткіземіз. Не дейсіздер? Құдай қаласа ертеңгі көп ойында. Қане? Говори, Легенд М96. А так, я готов, жігіттер.
Таңға дейін дегенмен рэкке шығуымыз қиын болатын шығар. Эренге ойнайық. Эренге алмайық. Буткемп ойнағанымыз жақсы шығар. Ешқайсыңыз жігіттер маған ешқайсыңыз мынандай зат бар менде. Именно өзім комментатор болсам, Хаммиңіз маған бір дейсіз. Мен бұл жерде ең жақындап отқан ешкім жоқ араларыңызда. Хаммиңіз тең дейсіздер. Сол үшін смело менімен сөйлесіп отыра берің. Кестік қой, жігіттер. Мен де сіздерге ұқсаған адаммын. Тимур Алиев, Аружан Седалиев. Мен қасымда бірге жүрген жігіттер ешкім жоқ қасымда. Смело. Тек сіздермен келдім, осы жерге шекем, сіздермен давам етемін бұған. Кестік қой. Смело. Мен тек сіздерге сенемін. Сіздер ойнайсыздар, сіздер аласыздар. Бүгін алмасаңыздар, ертең аласыздар. Мүйізден брат. Аружан Седалиев. Так. Бір, екі, үш адамға жігіттер. Қызық. Өзіңізді ағалаңыз қойып отыр, мен емес, жігіттер. Бүгін негізі жаңа көп перерыв қылып жібердім. Анық проклама, стримлама деген ойымда жүреді. Ағаңыз қолдай ма дегенге. Давайте я стримлайын берейін. Лучше ертең алып қояйын жігіттер. Қазір демалайық онда, иә? Деген Аружан. Ертең қала бүгін. Сіздер ертең қолап отырсаңыздар жігіттер. 24 сағат стрим көргім келіп отыр. Не дейсіздер? 3 ярпаны бердік. Көрдіңдер жігіттер, иә? 3 матчқа. ERG-ден 2 адам алды. Тағы да бір адам. ВГ-да Артур деген алды. ERG Крейт, ERG Шака. Тито Шака ма? Үш адам алды. Так, біреуі бар. Бізде жігіттер. 355 жетеді. Негізі бізде 720 адам бен қоямыз деп отырайық. Ал онда ертерек жігіттер созбай ұйықтайық. Ұйықтап қалайық. Ертең срочный стрим. Ортада ем көп призовый ойындар болу керек. Короче, ертең қапылғанда бір 12 сағатта стрим қылып көреміз жігіттер. Ертең обедке жақын бастап көремін. Обедке жеткізбей до конца ойын деп көреді. Қалай күн бәрі демаламыз ба? Түтқа. Дима Артуров, Валерин. Азғандайым жігіттер. Пока-пока. Бүгін демаламыз, иә? От души рахмет. Азыр жазып қолдап отқандарыңыз үшін жігіттер. Бәрін сестеп сақлап қаламын.